Оралда талай жылдан бері тұрғындардың көзайымына айналған субұрқақтардың бірқатарына күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілуде. Өйткені қалаға әсемдік беріп, шіліңгір ыстықта айналасын салқындататын 14 фонтанның әбден тозығы жеткен. Бүгінде жөндеуден өткен Сырым Датұлы және Чапаев ескерткіштерінің жанындағы фонтандар су бүркіп тұр. Ал бірқатар субұрқақ техникалық ақауға байланысты уақытша қосылмаған. Сырым Датов ескерткішінің маңайында орналасқан субұрқақты жөндеу жұмыстары өткен жылы басталған еді. Биыл тиісті шаралар толықтай аяқталып пайдалануға берілді. Қала тұрғыны Айгүл Кәрімова өз үйіне жақын маңдағы фонтанның жұмыс істемей тұрғанына өкінеді. Әдетте балаларын ертіп жаздың ыстық күндерінде серуендеп қайтатын. Сондықтан бәрі іске қосылса екен дейді ол. Қазіргі ыстықта енді самый керек нәрсе деп ойлаймын. Өткені кішкене ауасы да тазарақ. Біздер негізі поликлиникадан шығып, үшінші поликлиникадан Жұбан Молдағалиевтің жанындағы субұрқаққа бардық. Балаларымыз сұрағандықтан, жабық болғандықтан пришлось по городу искать и мында неге келдік. Қаладағы субұрқақтардың барлығын көбін ашса, керемет болар еді. Адамдардың аптап ыстықта саята бар жерлері жалғыз бұл емес. Қала бойынша барлығы 25 субұрқақ бар. Алайда олардың 14-ті сыр беріп, тозығы жеткен соң қазір бірнешеуі жөнделіп жатыр. Бұл мақсатқа қала бюджетінен 300 миллионға жуық қаржы бөлініпті. Сондай-ақ жерасты құбырлары мен өзге де қажетті материалдар ауыстырылуда. Чаган набережный жайық жағалауында орналасқан субұрқақ толықтай аяқталып, іске қосу жоспарлануда. Пушкин атындағы Лермонтов, Мәншүк Мәметова, Шпатыр қыз алаңдарындағы субұрқақтар бүгінгі таңда жөндеу басталып жатыр. Жоспарға сәйкес бүгінгі таңда Пушкин өзі жабылып арнайы басталды жөндеулер. Әр субұрқақты бабында ұстауға жайық жарығы жауапкершілігі шектеулі серіктестігі жауапты. Мердігер компания ай сайын тазалау және техникалық жөндеу жұмыстарын жүргізіп отыруға міндетті. Бүгінде тиісті шаралар Тұңғыш президент алаңында орналасқан 11 субұрқақта басталып кетті. Гүлсара Марат, Айбек Санғалиев, Айдос Қайсымов, Ақжайық телеарнасы.